Қызғылт гүл. Ертеде бір патшайым өмір сүріпті. Оның балалары болмапты. Ол күн сайын балалы болу үшін Құдайға дұға ететін. Бір күні періште аспаннан түсіп, оған былай деді: сен міндетті түрде ұл туасың және балаңның тағдыры жақсы болады. Көп өтпей патшайымның ұлы дүниеге келіпті. Патша бұған өте қуанышты болды. Бірақ сарайда жаман аспаз өмір сүретін еді. Ол кішкентай ханзаданың бақытты болатынын естіп, ханзаданы ұрлауды ойлайды. Бір күні патшайым ұйықтап жатқанда, ол кішкентай ханзаданы ұрлап, алысқа жіберді. Содан кейін ол патшайымның киіміне тауықтың қанын төгіп, патшаға былай деді: кішкентай ханзада жыртқыштың қолына түсті. Патша патшайымның киімдегі қанын көрді. Патшайым кішкентай ханзадаға дұрыс қарамаған деп ойлап, патшайымды қара мұнараға қамап қойды және оған тамақ бермеді. Патшайым қамақта 7 жыл болған еді. Құдай 2 періштені ақ көгершіндерге айналдырды. Ол патшайымға нан мен су әкелу үшін ұшып жүрді. Жаман аспаз бен кішкентай ханзада бірге өмір сүріп жатты. Кішкентай ханзада сөйлей бастағанда, аспаз оған не қаласа, соны алуға рұқсат беретін. Ол кішкентай ханзадаға өзінің үйінде рұқсат берді. Ал ханзада әдемі қызға ғашық болды. Жаман аспаз кішкентай ханзаданың бір күні патшалыққа оралуынан қорықты. Сондықтан ол қызға кішкентай ханзаданы өлтіруге бұйрық берді. Түнде ол қызға кішкентай ханзаданың тілін және жүрегін кесуді бұйырды. Бірақ қыз бұны жасағысы келмеді. Жаман аспаз айтты: егер сен мұны жасамасаң, сен де өміріңді жоғалтасың. Қыз ханзаданы көрпемен жауып және оның тілін және жүрегін кесіп тастады. Аспаз бөлмеге кіргенде, кенеттен кішкентай ханзада тұрып: сен жаман адамсың, мен сені жазалаймын. Сен бұйра құйрықты қара итке айналасың. Жаман аспаз бұйра құйрықты қара итке айналды. Ханзада қызға айтты: мен анамды сағындым. Бірге сарайға барайық. Қыз айтты: бұл өте алыс. Біз қанша күнде жетеміз? Ханзада қызды қызғылт гүлге айналдырды және гүлмен бірге үйіне қайтты. Ол ұзақ жүрді. Ақырында ол анасы тұратын мұнараға келді. Мұнара өте биік еді. Ол мұнараның шыңына көтерілді және дауыстап: анашым, сен әлі тірісің бе? Патшайым жауап бере: мен әлі тірімін, сен кімсің? Ханзада болса: мен ханзада, мені жаман аспаз ұрлап кетті. Мен сені құтқаруға келдім. Содан кейін ханзада аңшы болып патшаға қызмет еткісі келетінін айтты. Патша болса: мен ет жемегеніме көп болды. Егер сен мен үшін жабайы жануарды өлтірсең, мен сені жұмысқа аламын. Ханзада орманға аттанды және ол көптеген жануарларды аулады. Шамамен 200-ден аса ол аулаған аңдарды патшаға берді. Патша бұған өте қуанышты болды және үлкен той ұйымдастырды. Ол министрлерінің көңілін көтерді. Патша аңшыға өзімен бірге отыруға рұқсат берді. Ханзада: бір министр патшайымды сұрайды ма деп үміттенді. Ол бұл туралы ойлаған кезде қонақ айтты: сәлем, патшайым қалай? Патша жауап қайтара: ол ханзаданы жыртқышқа жегізді. Мен оның есімін естігім келмейді. Аңшы тұрып айтты: жоқ, жаман аспаз мені ұрлап, анамды жаманатты етті. Мен сенің ұлыңмын. Мұны айта отырып, ол бұйыра
жаман аспазға айналдырды. Содан кейін ханзада қызғылт гүлді алып, оны қызға айналдырды да айтты: «Бұл менің өмірімді құтқарған жақсы қыз». Патша жаман аспазды дереу өлтірді де, және патшайымды кешірді. Ол ханзада мен қызға үлкен той жасап берді. Ол қыз бұрын қызғылт гүл болған еді.